Мәссаған! Өзенің жағасына кесем, бір демалып қаламын. Рахатнай! Достар, білесіңдер ме? Судың толқындары адамның жүйке жүйесіне жақсы әсер етеді. Ендеше соны тексеріп көру үшін бірге саяхаттаймыз! Қаншама қайықтар тұр. Ендеше бірге санайық. Жүріңдер. Абай болыңдар. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Қазір бір қайықтың ішіне кіріп, барлығын көретін боламыз. Уау! Тың-тың! Ең алғаш қайықтарды мысырлықтар мен гректер шығарған. Мыңдаған жылдар бойы желкенмен жылжыған қайықтарда қазір мотор бар. Кез келген бағытына бұрып, қалаған жылдамдығымен жетке аласын. Достар, өзімді судың үстінде тұрғанды сезіп тұрмын. Бұл кеменің аз адамға арналған түрі. Ешкімен жарыспаймыз, саяхатқа аттансақ болады. Кеттік! Бұл жерде керек заттардың бәрі бар. Техникалар. Жиһаздар. Мұқтап салыңдар! Енді үстіне кеттік. Кеме басқаруды үйренсең, ойныңа жауапкершілік алуды да үйренесің. Бағыт-бағдарды анықтауға да машықтанасың. Бип-бип-бип-бип. Достар, теңізге шықпас бұрын ауа райына мән беру керек. Өйткені дауылды, жаңбырлы күндері өте қауіпті. Бүгін күн қандай шуақты тамаша болып тұр. Рахатнай. Кеменің капитан шкипер дейді. Шкипер немесе шип кеме дейді. Шкипер арни тізгінде. Сәлем, сәлем, капитан арни байланыста. Я арни, айта бер. Бұлай тез жауап береді деп ойлаған жоқпын. Су бетінде жүзетін көліктердің жылдамдығын шақырыммен емес түйінмен есептейді. Бір түйін дегеніміз сағатына 1 километр 85 метрге тең. Ал 70 түйін дегеніміз шамамен 130 шақырымға тең. Сонда желде жеткейтін кемелер акуланы шаң қаптырады екен. Ой, су қаптырады ма? Бұл өзенде жыртқыш тіршілік иесі жоқ, бірақ балық бар. Алып көреміз бе? Кеттік.
Вау! На балықты тезірек үйге апарайын. Өзінде расыменде демады кесін. Келесі кездескенше сау болыңдар! Сау болыңдар!